Қайырлы кеш әріптестер, енді оқушылардың логин паролін қайдан алуға болатын, және егер оқушының жаңағы онлайн мектепке кіре алмай жатса, қалай паролін өзгертуге болатын туралы қазір көрсететін боламын. Ол үшін сіз мына сол жақтағы менюге барасыз. Барғаннан кейін төмен жақта мектеп басқару деген бар. Соны басасыз. Басқан кезде төменде оқушылар деген шығады. Соны басасыз. Мына басқаннан кейін сіздің сыныбыңыз шығады. Соның қасында мына әрекеттердің астында көзді басасыз. Басқаннан кейін мына оқушыларыңыздың тізімі шығады. Осы жерде сіз егер жаңадан оқушы келетін болса, онда оқушыны қосу деп аты, одан кейін фамилиясын, әкесінің атын, туған күні, жылы, жынысын таңдап сақтау деген батырманы басасыз. Сол кезде мына оқушылар тізіміне жаңадан келген оқушыңыз түседі. Енді оқушылардың логин паролін алу үшін мына фамилиясы, аты жөні жазылып тұр. Соның қасында әрекеттердің астында көзді басасыз. Басқаннан кейін логині тұр, құпия сөзі тұр. Сол жерде мына құпия сөздің астындағы көзді бассаңыз, оқушының пароль шығады. Мына жерде. Соны осылай копировать етесіз. Сосын оқушыңызға жібересіз, немесе жазып алып жіберсеңіз де болады. Егер осы оқушының жаңағы жіберген құпия сөзімен кіре алмай жатқан болса, онда мына жерде құпия сөзді өзгерту дегенді басамыз. Сол кезде міне басқаннан кейін мынандай сұрақ шығады. Сіз шынымен құпия сөзді өзгерткіңіз келеді ме деп. Иә дейсіз де, иә дегенді басып, басқаннан кейін жаңағы оқушының құпия сөзі өзгереді. Мен қазір өзгертпей қояйын. Өзгергеннен кейін қайттан көзді басып, мына көзді қайттан басасыз құпия сөзді білу үшін. Сол кезде мына жерде 4 сан шығады. Соны жазып алып жаңа оқушыңызға жібересіз.